хиджама дегеніміз бұл адам организмінен яғни денесінен терінің үстіңгі қабатынан банкалар жәрдемінде майда кеспелер кесіп яғни насечкалар кескеннен кейін қанды шығаруға басала хиджама деп айтылады хиджама араб тілінен алынған болып хаджама фейлінен келіп шығып сорып болу, яғни yani, тартып алу деген мәніні білдіреді хиджаманың нәтижелілігі эффективтілігі ол адам организмінен шыққан қан отарына байланысты емес оның нәтижелілігі орайлық нерв системасына жетіп барған хам организмде физиологиялық өзгерістеріне себепші болған носечкалар яғни кеспілерге байланысы хиджама процедурасынан кейін науқас өзін ә, екі сағатқа шекем шомылмау керек болады екі үш күнге шегім өзінің теу керек болады хиджама процедурасын өзіне бір, бір өзі кішігірім операция есабында қабыл етіп ауыр ауқатлар жемеу керек болады газды ішімдіктер ішпеу керек болады тез сіңуші яғни фосфодларды қабыл етпеу керек болады көп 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 мұлдарды сұйықлықтар ішеу шарт